Құрметті бауырлар, қыздар сынады иншалла. Қыздар сынады. Егер мына сипаттар болатын болса, Хадижанамыз қалай сынып қалды Расулаға? Өте жомарт болды Расулла. Иә, жомарт жігіт болып жүрміз керек екен иншалла. Қыз сынып қалды Құдай қаласа. Ол жомарттығын көрсету керек. Жаңада милыш болма дейді ғой, да? Жомарт бол. Одан кейін фикр роджа. Пайғамбарымыздан өте терең ойланатын еді. Жеті ойлап бір кесетін жігіт болған. А, десе еріп кете бермейді де артына сен. Адамның өзінің салмақты ойы болу керек. Кім не айтса да ол сондай екен дей берместен, ол анықтау керек. Шынын сондай ма, сондай емес па? Пайғамбарымыз сондай, мына ойы терең жігіт болған. Және ол өзінің ойында қалатын өзінің ойы болған. Көпшілік қауым басқа нәрсені ойлап тұрса, ол кісі өзінің ойында, мнениесінде қалатын жігіт болған. Және сонымен мықты тұратын болған. Жігіт адам бір ойлану керек, жақсылап ойланғаннан кейін, шешім қабылдағаннан кейін сода қозғалмай тұру керек. Пайғамбарымыз сырым сөйлеген кезде тек қана рас сөз сөйлейтін еді, өтірік алдамайтын еді. Ойбай, күнім жаным ботам айналайын деп, гүлін беріп оған алдап сылдап, танысқан күннен бастап өзіңді көрсет кім екеніңді. Жасырма. Өзіңді өтірік масканы киіп алып бетіңе, иә? Мүләйім жұмсақ болып көрініп оған. Сондай бір ақ көңіл болып көрін керек емес. Өзің қандай екеніңді көрсет, мінезің бар екенін көрсін ол, білсін. Дұрыс па? Пайғамбарымыз сол өте шыншыл жігіт болды. Өте астарлы сөз сөйлейтін. Қысқа нұсқа сөйлейді, бірақ сөзі терең нәрсені мағлұмат тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте не болған? Аманатшыл болған. Шыншыл болған, аманатшыл. Иә, жігіт адам аманатты не сақтау керек. Содан кейін не болды? Хадиджа анамыз біздің тілім айтқанымызды сынып қалды ол кісіге. Араға кісілерді салып не? Сол Мұхаммед мен алатын болсам не болған? Тиемі деген де ше. Разылығын беремін. Мына бойдақтарға құлақтарыңа алдын сырға, иншалла осы сипаттар бойларыңда болса, иншалла не болады? Сол қыз саған көнеді. Саған сен соған лайықты бол. Сен қандайсың, саған сондай қыз келеді. Өзің таза, Құдайдан қорқатын тақуа. Осындай шынымен жақсы ниет болса, сондай жақсы ниеттегі қыз келеді саған. Ниетің жаман болса, ниеті жаман қыз саған келеді. Сен оны сындырамын деп жатқан кезде, ол сені сындырып кетеді. Сен оны лақтырамын деп жатқан кезде, ол сені бір сақтап кетеді. Алла сақтасын, иә?